Павлодар қаласында соңғы кездері заңсыз салынып жатқан құрылыстар көбейді. Олар негізінен көп пәтерлі элиталық үйлер. Әуелде нысанның мақсаты мүлде басқа болады. Кейін құрылыс жұмыстары басталған соң жұрт оның көп қабатты тұрғын үйге айналғанын көреді. Ал биліктегілер бұған көз жұма қарап отыр. Құрылыс төңірегіндегі қитұрқы әрекетті аймақтағы тілшіміз Есенбек Санатұлы саралап көрді. Павлодар қаласындағы Луговая көшесінде бой көтеріп жатқан мына құрылыстың жертелімі әуелде қойма салу үшін берілген. Бұрынғы иесінен сатып алған жаңа қожайын көп пәтерлі элиталық үй салып жатыр. Өткен жылдың басында сол кездегі қала әкімінің қаулысымен мақсатын өзгертіп, 6 қабатты тұрғын үйге айналдырған. Әйтсе де 5 қабаттан жоғары ғимарат тұрғызу үшін мемлекеттік сараптама қажет екен. Біз енді неліктен 6 қабатты үй салынып атыр, мемлекеттік сараптама жоқ дегеннен кейін 6-шы қабаттағы бүкіл терезелерді кірпішпен қалай салды. Енді көп оған жаңағы ақылды болудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Негізі бұл үйді салынып біткеннен кейін жаңағы біздің сатып алушыларымызға ертең ол терезедегі жаңағы кірпіштерді ала салу, 6-шы қабатты болдыра салу да қиын болмайды. Мемлекеттік сараптаманың болмағанына қарамастан үйдің қазір 7-ші қабаты қаланып жатыр. Сәулет және қала құрылысын бақылау басқармасы бұған дейін кемшіліктерді жою жөнінде әкімшілік шара қолданып айыппұл да салған. Оған түктері де қисаятын түрлері жоқ. Қазір де бұл құрылысқа қатысты қалалық сәулет бөлімі мен қоғамдық бірлестіктер тарапынан шағым бар. Мы сейчас подготавливаем материалы. Келіп түскен шағымдар бойынша жоспардан тыс тексеру жүргізу үшін құжаттар әзірлеп жатырмыз. 6-шы және 7-ші қабаттар бойынша тексерулер жүргіземіз. Соның қорытындысы бойынша шаралар қабылдаймыз. Бұл жерге көп қабатты үй салуға рұқсат беріп, бастапқы мақсатын өзгертуге жол ашқан қала әкімінің 2022 жылғы қаңтардағы қаулысын жою үшін қазір жер ресурстарын басқару департаменті сотқа шағым түсіргені белгілі болды. Жалпы Павлодар қаласында соңғы 3-4 жылда 5 қабаттан аспайтын 50-ден артық элиталық үйлер салынған. Олардың кейбірін орнынан сүру жөнінде сот шешімдері де бар. На сегодняшний день, да. Бүгінгі таңда Естай мен Қамзин көшелеріндегі үйлер бойынша сот шешімі бар. Әйтсе де кәсіпкерлер жоғарғы сотқа жүгінгендіктен сол жақтың шешімін күтіп отырмыз. Егер жоғарғы сот алдындағы соттардың үкімін күшінде қалдырса, біз бірден сүру бойынша жұмыстарды жүргіземіз. Сарапшылардың айтуынша қала құрылысы заңына өзгеріс енгізбей, нүктелі құрылыстарға тыйым жоқ. Сондықтан да құрылыс нысандарын бұрынғыдай көптеген құзырлы органнан құралған комиссия қабылдап алатын жүйені қайта енгізу қажет дейді. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодардан.